Ассалаумағалейкум, достар! ПСР-дің, Ямаханың SX нұсқасына жаңағы біз көп жағдайда, көп өлеңдерді тойда сұрайды, текстін таппай қаламыз. Сол тексттерді осы Ямаханың өзіне енгізіп қоюға болады. Менюді басқан кезде мына жерде меню 1-де текст деген бар, осыны кіресіздер. Осына жерден, мына жерден бассаңыздар, мен флешкаге сақтап қойғам, компьютерден жазып, осы жерге аттарымен сақтап қойсаңыздар. Мысалы, досым бар менің Ақтауда. Exit-ті басасыздар, мына жерге шығады. Мына жерде әріптерді үлкейтуге болады. Мысалға, мынаны басып, былай да үлкейтуге болады. Мына ортасы стандарт, міне. Содан беттерін былай ауыстыра бересіздер, міне. Сосын мына жерден фотолар артындағы фонды өзгертуге болады. Сосын осы енді флешкедегі тексттерді Ямаханың өзінің файлына сақтап қоясыздар. Сол осындай жақсы жаңалық бар. Текстер жазып алсаңыздар болады.